Бәйдібек ауданында алдағы саяси науқанға үгіт-насихат жұмыстары қарқынды түрде жүргізілуде. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасы жергілікті тұрғындарға кеңінен түсіндіріліп, ақпарат-насихатталымы жүйелі түрде жүргізілуде. Сонымен қатар Бәйдібек аудандық мәслихат депутаттығына үміткерлер Асқар Кенехан, Рахат Сейдахметқызы, Айгүл Молдабекова, Шаян ауылының тұрғыны, көп балалы ана, әлемнің асылы медалінің иегері ардақты Шарипа Мыңбаева апамыздың шаңырағында конвасинг кездесу өткізді. Алтын құрсақты ана сайлаудан шет қалмай, Нұр Отан партиясына дауыс беретінін жеткізді. Айналайын балдарым, аман болыңдар. Жастар аман болсын, дендерің сау болсын. Мынау біз келген, елге келген, мына індеттің барлығы ескі жылменен артта қалсын. Бәрімізді енді осы Нұр Отанға балашағамызбенен бір ауыздан дауыс берейік. Жастар аман болсын. Қазіргі таңда қарияларымыз аман болсын деп ақжаулықта анамыздың үйіне ақ патасын алып келіп отырмыз. Болашаққа бастар жол, яғни жастарды да, жастарға да ақжаулықта аналар сенеді үлкен сеніммен. Атап айтқанда бүгін есіктен есікке акциясыменен Нұр Отан партиясына үгіт насихатын жүргізіп, қарт апамыздың үйіне келіп, ақ батасын алып, ол кісіге Нұр Отан партиясына дауыс беруге шақырып жатыр. Ол кісінің ақ батасын алдық. Ол кісі де өзімнен бастап осындағы отбасының барлығы Нұр Отан партиясына дауыс береміз деп, сол біз біргеміз деп сондай үгіт насихатын жүргізіп жатыр. Елдің әлеуетін арттыру мақсатында Бәйдібек ауданында нақты істер жоспарлары бекітілген. Атап айтар болсақ, өңірде инвестицияларды тиімді салу, көрсетілген мемлекеттік қолдау шараларынан барынша пайда алу, әр тараптандыру және жарықтандыру есебінен дамыған агроөнеркәсіптік кешен құру жөніндегі жұмыс жалғастырылатын болады. Соның нәтижесінде 5 жылда біршама іс-шаралар іске асырылатын болады. Бұл үшін Нұр Отан партиясы 2022 жылы Кеңестөбе елді мекенінде мал азығын дайындап цехын ашуға, 2023 жылы Мыңбұлақ елді мекенінен мың бастық мал бордақылау алаңын ашуға, 2024 жылы Шалдар елді мекенінен ет өңдейтін цехын ашуға, ірі қара мал басын 84,5 мыңға дейін көбейтіп, 7 астық қоймасын жөндеуге жоспар түзіп отыр. Нұр Отан нақты істер партиясы.